Жыл сайын еңбек нарығындағы бос жұмыс орындары мен сұранысқа ие салаларды сараптай отырып түрлі болжам жасалады. Сол арқылы алдағы жылдар қандай мамандар тапшы болуы мүмкін, қай мамандық иелері жұмыссыз қалуы ықтимал деген сауалдарға жауап ізделеді. Биылғы болжам мынадай. Келесі 5 жылдықта ең үлкен сұраныс келесі кәсіптерге байланысты болады. Бұлар көбісі білім беру саласына, ауыл шаруашылық саласына, өңдеу өнеркәсіп саласына, денсаулық салаларына және сауда саласына қатысты. Мысалы, бұлар күзетшілер, бухгалтерлер, дүкен сатушылары, автокөлік жүргізушілері, жоғары мектептің әлеуметтік пәндер мұғалімдері, кеңсе қызметкерлері және басқа пәндер бойынша сабақ беретін орта мектеп мұғалімдеріне сұраныс өте көп. Бұл сөздерді халықты жұмыспен қамту орталығының қызметкерлері растап отыр. Айтуынша, алдағы 5 жылда құрылысшылар сұранысқа ие маман болып қала береді. Мысалы, бұл салада 2022 жылға дейін 36 мың бос жұмыс орны болуы мүмкін. Қазіргі таңда бізде еңбек нарығында 9 мыңнан астам бос жұмыс орны бар. Оның ішінде ең тапшысы дәрігерлерге, түрлі саладағы дәрігерлерге тапшы. Одан кейін құрылыс саласындағы мамандықтарға айта кететін болсам, ол құрылысшылар, тасқалаушылар, слесарь, сантехник, электрик, құрылысқа жақын мамандықтардың барлығына тапшы. Одан кейін қызмет көрсету саласындағы кассир дейміз, сатушы дейміз, әкімшілік администратор, аудармашыларға осы мамандықтарға тапшы. Еңбек нарығында сұраныс пен ұсыныс қатар жүрмейді. Сәйкесінше, ішінара кейбір мамандық түрлері бір жола жойылып кетіп жатады. Зерттеу нәтижесіне сенсек, 239 жаңа, 95 өзгеріске ұшырайтын және 129 жоғалып бара жатқан сала анықталған. Қазіргі таңда жұмыс іздеп келушілердің арасында көбінесе келетіндер педагогтар, бухгалтерлер, заңгерлер, іс жүргізуші мамандары, кадр бөлімінің мамандары келіп жатады. Енді әлеуметтік желілерде қызу талқыланған ақпаратқа ойыссақ, бәзбіреулер біліктілігі төмен қызметкерлер, әсіресе даяшылар ешқашан сұраныстан түспейді. Тіпті қазірдің өзінде олардың жалақысы мұғалім мен дәрігерден жоғары деген уәж айта. Бұл қаншалықты рас? Қазіргі уақытта біз айта алмаймыз, біліктілігі төмен мамандықтарға сұраныс, біліктілігі жоғары мамандарға қарағанда сұраныс жоғары болады деп. Кейбір кәсіптердің жалақысы жоғары болғандықтан оған тек қана оған сүйеніп, ондай болжам жасауға негізі болмайды. Мамандар даяшылардың жалақысы нарықтық жағдайға қарай белгіленеді, ал мұғалімдер мен дәрігерлер бюджеттік қызметкерлер, сондықтан оларды салыстыруға болмайды дейді. Тіпті жалақының мөлшеріне қарап, қай мамандықтың сұраныста болатындығын болжау да қателіктеп отыр. Жұмыскер мен жұмыс берушінің арасындағы балансқа әсер ететін факторлар да бар. Айталық цифрландыру, демографиялық өсім және технологиялық прогресс. Сондықтан өз мамандығыңызға күмәнмен қараудың қажеті жоқ, бәрін уақыт көрсетеді.